сәлеметсіздер ме? Құстарды зерттеу әдістері. Зерттеу әдістері маршруттық, нүктелік, аумақтық зерттеу әдістері. Әдебиеттер тізімі. Құстарды зерттеу таңертең немесе кеш түсер уақытта жүргізілуі тиіс. Себебі бұл құстардың тіршілігіндегі ең белсенді уақыты болып саналады екен. Енді құстарды мысалы жорыққа, экспедицияға, экскурсияға баратын болсаңыздар, таң атпай жаңағы 4-5-тің кезінде сол орман тоғайға барған кезде бұл құстардың жиналып жаңағы ән салып жатқан уақытына тап боласыз. Құстардың сайрауы жаңа ән салу, құйқы жұта, тамбы жұта деп айтамыз. Ән салу бұл адамға сондай көңіл күйге жағымды әсер етеді. Тіпті осы құстардың дауысы үнді елінде терапия дейді, жаңа құстар әні терапиясы бар. Осы құстардың әнін тыңдай адам өзі бір рахат сезімге бөленеді екен. Енді бұл біз құстарды не үшін таңертең және кешкі уақытта зерттеуіміз керек, қарауымыз керек, себебі бұл құстардың тәулік тіршілігіндегі ең белсенді уақыты болып саналады. Орнитологиялық зерттеуде қолданатын әдістерге тоқталатын болсақ, ол маршруттық, нүктелік және аумақтық болып табылады. Маршруттық әдіске келетін болсақ, бұл маршрутты анықтау үшін картаға маршруттық нүктелер қойылады. Мысалы, А нүктесінен Б нүктесіне деген сияқты, мысалы, Қарқаралыдан егінді бұлаққа немесе жаңағы таулы орманды массивтерге баратын жаңағы алдын ала жол шақырым, неше шақырым бәрі сол картаға түсіріліп, карта арқылы жоспарланады. Бақылау барысында құстар мекендейтін орындарды жүріп отырып жүрген жерлерді электр бағандары мен қадамдап, одан кейін интернет навигатор арқылы есептеуге болады. Жұмыстың жүргізу уақыты да есепке алынады. Жүріп өткен жол бойында кездескен құстардың қалдықтары, мысалы қауырсындары, немесе жеген қоректерінің қалдықтары, сол қауырсыны болатын болса, оларды сызғышта алып, өлшемдерін өлшеп алған жөн. Кейде олардың жағы жыртқыш құстар болатын болса, құсып тастаған қорек қалдықтарында не жеген мысалы көруге болады. Немесе олардың жаңағы саңғырығы арқылы да қандай құс екенін байқауға болады. Енді мына жерде сіздерге мысал ретінде мына қойшы құсы пастушка треспун дейді. Мен жаңа айттым, құстардың дауысы арқылы және жұмыртқасы арқылы да анықтауға болады екен. Енді мынау құстың жаңағы дауысын, шырқаған дауысын естейік. Ал енді бұл құстың айқайлаған дауысын. Мынау құстардың батпақтағы шуға дайындалып жатқан кезі. Ал енді мынау құстардың. Сонымен қатар, өздеріңіз көріп отырғандай мына ләйлектің суретін көріп отырсыз. Ләйлектің шаралындағы. Яғни осылай біз дауыстар арқылы анықтайды екенбіз. Енді мына жерде де кәдімгі көкек, көкектің аталығы, аналығы, бір-бірінен айырмашылығы, одан кейін мынау жаңағы күйойнақ дейді, брачный демонстр, күйойнақ кезіндегі қанаттарын көтеріп, немесе жаңа ісініп деп біз алдыңғы басқа барын жығылаушыларды айтқанда
қарастырғанда айтқан болатынбыз, не еді олардың бастарында жа айдарлары тікірейеді деген сияқты. Бұл жерде құстардың, қарап отырсаңыздар, құйрықтары міне көтеріп тұр. Одан кейін мынау аталық пен аналықтардың түсі жағын, реңі жағынан жаңа айырмашылықтарын көруге болады. Сонымен қатар бұлардың аспанда ұшып баратқан силуэті бойынша анықтағыш кітаптарда да бұлар беріледі. Сол ұшу силуэтіне қарап анықтайды түрлерді. Одан басқа мына жерде тағы да жұмыртқалары, жұмыртқаларының түріне, түсіне, мекенет ортасына байланысты сол қорғаныш реңдерді, мысалы мынау сор, мынау жаңа жер түстес деген сияқты түстері өзгеріп отырады. Сыбырлақ аққу, аққу жаңа сыбырлақ және сұңқылдақ деп не бөлінеді, білесіздер, қызыл кітапқа енген деп айттым. Енді бұл шиқылдақ, қаз. Енді барлығын даусын тыңдай бермейміз. Жаңа мысал ретінде мен сіздерге ұшайын деп тұрған, ұшып бара жатқан, немесе жас түрі, ересек түрі, жай ән салып атқан кезі, немесе олардың айқайы деген сияқты әндеріне мысал келтірдік. Енді жұмыртқасына қарап құстарды анықтайтын болсақ, мына жерде мысалы, мынау қандай құс, мынау қандай жұмыртқа деген сияқты. Енді барлықтарыңыз мынау тырнаны білесіздер. Тырнаны басқа құспен шалыстыру мүмкін емес. Бір көргеннен танисыздар, иә, мынау тырна. Ал енді сол тырнаның жұмыртқасының мынау өлшемі, міне, сығышпен өлшеп көрсетіліп тұр сіздерге. Енді суат маған көбінесе батпақты жерлерді мекендейді. 2-3 жұмыртқа туады бұлар. Бір айға жоқ басады. Жұмыртқасының салмағы 200 граммдай болады екен. Ал мынау құс қандай құс? Бұны да жақсы білесіздер. Жиі көресіздер. Сіздер жаңа мен айттым. Жыл құстары болады. Және отырықшы құстар болады. Енді бұл отырықшы құстарға жататын құстардың бірі. Енді мына жерде торғай тәрізділер, торғай тәрізділердің жұмыртқасын қараңыздар, қандай кішкентайы. Мынау енді бұны да танисыздар, бұны да жақсы білесіздер, қарғалар. Қарғалардың жаңа даусын да жатқа білесіздер деп ойлаймын, кішкентай кездеріңізден бастап күнделікті өмірде жиі көретін құстардың бірі. Енді жұмыртқасы көк жасыл түсті болып келеді. Мына жерде көріп отырсыздар, қоңыр дақтары бар. 28-ден 32 миллиметрге шейін болады. Аналығы жұмыртқасын 18-20 күн басады екен. Мынау енді ясының жағы көріп отырсыздар, ясы, ясының формасы. Мынау қандай құс, қалай ойлайсыздар? Бұл құсты да бірден тануға болады. Қандай құс? Жыртқыш құс, иә. Мынау тұмсығы имек, көзі өткір. Көріп отырсыздар, бұл ителгі құсы. Наурыздың аяғы, мамырдың басында. Биік қарағайдың басына ұя салады, құжжартас пен қоса биік қарағайдың басына да салады. Ұялары аса шұңқыр болмайды, ұядағы 3-5 жұмыртқасын ұя басары бір айдан аса шайқайды екен. Қызыл қоңыр жұмыртқа қызыл дақтарымен болады екен, міне көріп отырсыздар. Далалық зерттеу жұмыстарын жасауға қолайлы болу үшін өсімдігі мол және адам үшін 1 километр 2 аумақта жүргізіледі. Бұл кең аудандар жаңа құстарды маршруттау және нүкте санау қажеттілігіне байланысты. Бұл зерттеу жұмысы негізінен күз мезгілінде жүргізген қолайлы. Осы арқылы құстарды қашықтықтан бақылау және олардың жүріс тұрысын, сыртқы сипаттамасын, дауысы арқылы бақылау болып табылады екен. Құстардың қоныс аударуын зерттейтін әдістерге, тәсілдерге келетін болсақ, ол ұзақ сапар шегу шуларына байланысты бірнеше тәсілдер бар екен. Соның бірі ертеден дамыған, осы кезге дейін негізгі мағлұматтар беретін тәсіл жазықта тұрып бақылау. Бұл тәсіл жыл маусымына қарай кездесіп тұратын құстардың түрлері мен мөлшерін білуге толық мүмкіндік жасайды. Жазықта тұрып бақылау тәсілін қолданып, барлық құстардың көктемде ұшып келіп, күзде ұшып кететіндерін біле беру оңай емес.
дегелек, ақтұмсық, қарға, қараторғай, қарлығаш сияқты адамға жақын жүріп тіршілік ететін құстар көзге оңай түсіп тез бақыланады. Далада, орманда, шөп пен бұталардың арасында жасырын тіршілік ететін су құстарының ұшып келгендерін біле қою қиындау. Мұндай көзге түсе қоймайтын құстарды тәжірибелі де төзімді адам зерттей алады. Енді нүктелік әдіске келетін болсақ, бұл түрге жататын құстар, бұл әр түрге жататын құстар санының өзгерістерін тұрақты түрде бақылау болып саналады. Бұл әдіс орнитолог мамандар мен әуесқой бақылаушылардың күшімен жүргізіледі. Қарапайым есепке алу әдістемесі, қарапайым көлік құралдарын пайдалану мүмкіндігі, кемшіліктеріне келетін болсақ, бұл есепке алу кезінде көптеген стандарттарды міндетті түрде сақтау, құстардың орналасу тығыздығы жайлы деректердің төмен болуы. Жыл құстарына сақина салу. Құстарды белгілеудің ең оңай әдісі ол аяқтарына қыспайтын етіп жеңіл алюминий сақина салу. Қазіргі кезде пластик сақинаны да қолданады. Сары, жасыл, қызыл әртүрлі сақинаға оны салған елдің мекемесінің адресі жазылады. Сақина салған құстарды босатып жіберудің алдында арнайы журналға құстың түрі, салған сақинаның нөмірі, салынған жері мен күні жазылып толтырылады. Сол сақина салынып жіберген құстардың бір бөлігіні сақинасы адамның қолына тиіс. Сақина салынған құсты адам атып алуда мүмкін, кейде жыртқыш құстар жеп қоюда мүмкін екен. Мына жерде сақина салып жатқан көріп отырсыздар, балапанына, ая сирағына сақина салынып жатыр. Аймақтық картаға түсіру тәсілі, жаңа біз алдын ала картаға белгілейміз. Маршруттарды дедік, нүктелік дедік, маршруттық дедік. Енді картаға түсіру бір нақты бір аумақта мекен ететін түрлі құстардың дәл санын анықтау үшін қолданылады. Бұл тәсілдің артықшылығы құстардың орналасу тығыздығы жайлы нақты деректер және аймақты зерттеу мүмкіндігі. Кемшілігіне келетін болсақ, кемшілік тұстары зерттеуге алынған аймақ көлемінің кіші болуы, уақыттың шектеулігі, әсіресе я салу кезінде. Енді картаға түсіру жолдарын алдағы өздеріңіз көріп отқан слайд бойынша әртүрлі мысалы жолдардың шекарасы, топырақтың немесе судың көлемдер беріледі. Енді яны зерттеуге келетін болсақ, яны зерттеу құстың ясын тауып алған жағдайда ең алдымен оны суреттеп жазу керек. Әрбір яны бөлек қалың қағазға жазған дұрыс. Ең бірінші ядағы жұмыртқаларды нөмірлеп, олардың санын жазу керек. Білген жағдайда құстың атын, түрін жазуға болады. Тіршілік еткен ортасын, ұяның орналасқан жерін, ағаштың диаметрін және ұяның биіктігін өлшейді. Ұяның беті ашық болған жағдайда ұяның да диаметрін, биіктігін және тереңдігін өлшеу қажет. Сонымен қатар ұяның қандай материалдардан жасалғанын жазу керек. Енді мынаны ұяларды қарасаңыздар, құстардың түрлеріне байланысты кейбір ұялар ойпоймақтай жаңағы өте ұқыпты жасалынған бір мастер деп айтамыз ғой, жаңа бір шебердің қолынан шыққан тәрізді. Кейбіреу көрсеңіз енді қалай болса солай сияқты. Яғни бұл құстардың түрлерін істер, жаңа қарлығашты жақсы білесіздер, кірпішпен қалаған тәрізді әдемі жаңдай өзіне үйшік соғады. Ол әртүрлі материалдарды қолданылады, мықты болу, ұяның құласа да шашылып қалмайтындай жаңдай жүн жұрқа топырақтың түрін өзінің сілекейін араластырып отырып жаңдай раствор жасаған сияқты, кәдімгі ұйғалаған сияқты сондай мықты өзіне балапандар үшін
ұя жасайды екен. Әдетте құстардың салмағын, қанаттарының ұзындығын, аталықтарының нәжіс жиналып тұратын орындарын, ұрғашылардың жұмыртқа басқан немесе баспаған қауырсының арасына көрініп тұратын майларын, түлеген қауырсындарын зерттейді. Осы деректерге қарап орнитологтар құстардың күнделікті қоректену жағдайын, қоныс аударуға жиналған қуатының қандай мөлшерде жиналған, денелеріндегі зат алмасу жылдамдығын, жыныстарының өзгешеліктерін, өсіп-өнуге кіріскен кіріспегендігін айырады. Ұстаған құстың жынысын ажыратып және олардың жасын кейде қай тармаққа жататындығын да білуге болады. Осылайша жинақталған көп деген деректер статистикалық тәсілдермен есептеліп, орташа мөлшер алынады. Назар аударғандарыңызға рахмет.